Қымбатты көрермен, арнамызға жаңадан оянып жатқан болсаңыз, таң қайырлы болсын, таң жарық болсын дейміз. Ал біздің студиямызда өзекті тақырып талқыланады, денсаулыққа қатысты. Сондықтан ұйқыларыңыздан оянып, телефон тұтқасын алып сұрақ та қоюға болады. Біздің студиямызда нөмір 2-ші қалалық аурухананың кардиолог дәрігері Айнұр Үркімбаева ханым. Бүгін студиямызда гипертония, гипотония ауруларының ара жігін ажыратамыз, түсінік береміз. Қош келдіңіз. Айнұр ханым, мамандар дүние жүз бойынша 1,1 миллиард адамның артериалды гипертония ауруымен ауыратынын айтып жатыр. Бұл аурудың қауіпті түсі сол, ол мысқалдап кіреді, ешқандай белгісіз кіреді. Статистикаға сүйенсек, біздің елімізде де бұл ауру кең тараған, ересек жандардың 40%-ы осы ауруға шалдыққан екен. Гипертонияға шалдыққандардың 89%-ының барар жері инфаркт пен инсульт деп айтып жатады. Сондықтан да өте қауіпті аурулардың бірі және бірегейі, енді халық арасында қан қысымы көтерілу деп айтып жатады. Осы және қан қысымының төмен түсіп кету мәселесіне өзіңіз тоқталып өтсеңіз. Иә, расында бұрын жарақат аурулары бірінші орында тұратын болса, қазір жарақаттан да травма одан да озып алға қан тамырлар аурулары орын алып отыр, бірінші орынға шығып отыр. Ол инсульт, инфаркт болуы мүмкін, ол болмаса жаңағы басқа да мультифокалдық атеросклероздық аурулар болуы мүмкін, яғни перифериялық шеткі тамырларында бітеліп қалулары, олар да маңызды рөл ойнайды. Салдары арғарай олды инфарктқа, инсультқа келу мүмкін. Гипертензия 40-тан негізі 40 жастан кейінгі науқастарға біз толық артериалдық гипертензия деген диагноз қоя аламыз. Ол артериалдық қан қысымының 140-тан 80 болса, яғни ол бірінші дәрежесі болып саналады. Ал егер де 40-тан төмен 35-30 жас аралықтар болмаса, қазір 18 жас, 12 жас, 15 жас аралықтарда да қан қысымы көтеріп жатады, оларға әлі біз бірденен артериалдық гипертензия деген диагноз қоймаймыз. Себебі толық тексеруден өту керек ол диагнозды қою үшін. Мүмкін ондай жастарда біз симптоматикалық дейміз, яғни қандай да бір себебі болуы мүмкін біріншілікті. Ол дегеніміз бүйрек үсті безінің ісік аурулары болуы мүмкін. Мысал үшін ол бүйрек аурулары болуы мүмкін, бастағы жаңағы гормондар бөлетін органның бөліктің гипофиз деп жатады, солардың ісіктері болуы мүмкін. Яғни соны себепті алып тастасақ, емдесек, онда қан қысымы реттеліп кетеді. Мысалы, Айнұр ханым, міне бүгін бізде осы қан қысымын өлшейтін құралымыз бар. Менің қан қысымым төмен. Қанша? Мысалы, 90 болған жағдайда, 90-дан төмен түссе болды. Негізгі қалыпты қан қысымын айтып өтіңіз өзіңіз. Негізгі қан қысымы негізі дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының белгілеп кеткен, барлығымыз енді сол тәртіпке бағынамыз, 120-80. Бірақ төмен болып саналады 90-60. Әркімнің бейімделген үйреншікті қан қысымы деген болады. Мысалы, менде де 90-60. Егер 90-60 100-ге болмаса төмен түсіп кетсе, өзін нашар сезіне бастайды. Қан қысымын өлшеуге болады. Яғни бас ауру, айналу белгілері, құсу. Сіздікі төмен болса, керісінше кейбір жандардікі жаңағы гипертонияға жақын болады, жоғары қан қысымына да үйреніп алады екен. Бұл деген жас белгілеріне де байланысты болуы мүмкін. Негізі нормада, физиологиялық жағдайда қан қысымы тарылып және кеңейіп тұру керек. Тонус дейді ғой. Спортсмендерде, көп жаңа спортпен шұғылданатын адамдарда бұл төмен болуы мүмкін қан қысымы. Сонымен қатар жүкті әйелдерде, сосын егде кісілерде жаңа көрпе төсек тартып жатып қалған, онкологиялық ауруларға шалдыққан болмаса бірнеше, бір 10-8-ге жуық дәрі қабылдайтын кісілер болады. Яғни бауыр аурулары болатын болса, болмаса жүректің созылмалы жетіспеушіліктері болса, олар енді созылмалы гипотония деген болады. Физиологиялық гипотония және сіздіңкі мысалы физиологиялық гипотония 96. Мәселен, мен секілді физиологиялық гипотониясы бар жандар дер кезінде қалай, мысалы, дәрігер келгенге дейін шара қолдануға болады? Енді қызыл күрең шай, кофе, шоколад, оның бәрі кейде көмектеспей жатады. Не істеуге болады? Негізінде қалай емделеді? Гипертензияға қарағанда кішкене
себебі қанды түсіретін, қан қысымын түсіретін дәрілер көп ақ, ал көтеретін дәрілер жоқ. Ол, яғни, только, тек қана медициналық ұйымдарда болмаса, ауруханалар, емханаларда оны және болмаса, жедел жәрдем шақыру арқылы солардың жаңағы қобдышаларында болмаса, қарапайым үйде, үй жағдайында ондай дәрі ешкім бірде бір жаңағы дәріхана бере қоймайды. Сондықтан біз жедел жәрдем келем дегенге шейін су ішіңіз, су ана жалпы объем деп жатады көлемі, жалпы қан циркуляциялатын көлем дейді ғой, ОЦК деп аталады. Қан бүкіл плазма, бүкіл жаңағы адамның организмі соның жалпы көлемін көтеру үшін сұйықтық ішіңіз, болмаса жаңа тахикардия, кофеині бар, кофе, нағыз кофе, өтірік жаңа кофеинсіз. Дұрыс айтасыз, жоқ, кофелер емес, үшеуі бірден емес. Кәдімгі енді растворимы деп жатамыз ғой, үйден мүмкіндік болса дайында. Қазір оларда дүниежүзілік не бойынша Нескафе не болсын, енді айту білмеймін, бірен сара, может, табиғи кофе, yeah, расмен, оларда, түсінікті болды. Олар қазір шынында жазумен шығарып жатыр, кофеинсіз. Анық. Яғни кофеин жоқ, табрамин деген зат бар. Ешқандай да қан қысымын көтермейді, тахикардия, ешнәрседе шақырмайды, ұйқыңызды ашпайды. Және қантты глюкозасы көп. Оны шынында олар солай бекітіп, бекітіп шығарды, ол жасыратын дымы да жоқ. Ал нағыз кофе дегендер, олар жаңағы ертіп, езіп тұрып, дөңгелеген, езіп тұрып солай ішетін, ол бірден өзіңіз ішсеңізде жаңағы жүйеңіз қатты сұрып кетеді, ұйқыңыз ашылып кетеді. Міне сондай кофеларды ішуге кеңес береміз. Енді ол алғаш жаңағы 103-ке хабарласқан кезде де айтып жатады, біз келем дегенше, бірақ ол кезде біз қазір білесіз, категорияға бөлініп жатыр, 5 минуттың ішінде келуге тырысады. Егер қан қысымына байланысты бірде бір жағдайлар болатын болса, көтеріліп кеткен немесе түсіп кеткен, көтеріліп кеткен өздеріңіз біз инсультқа шалдығы мүмкін. Сонымен қатар төмен түскеннің қатты зияны болмағаннан кейін көп дәрі де дұрыс шықпаған сияқты, осы шықпаған дұрыс гипотонияға да әлі зерттелмеген деп те жатыр. Ол толық зерттелмеген заттың қалай болып толып дәрісі шығады. Бірақ қан қысымы өте төмендеп кетсе, басы ауырып қиналып қалатын жан ретінде мен айта алмас едім, ол өте оңай дүние деп. Жоқ, оңай емес әрине, бірақ қалыпты ауруға апарып жатпайды. Қан көтерілсе де дәл сондай белгілер. Басыңыз айналады, ауырады, жүрегін құсады, өзінің координацияларын бұзылады. Шаткас деп жатамыз, яғни бір мас адамдар тепе-теңдігін бұзып, сондай жағдайлар сол қауіпті. Ол мысалы ұйып жатады, сол оң жағы ол деген инсультқа белгілері болып табылады. Ол кезде енді бірден біздің стационарға жеткізіліп жатады. Ал гипотонияда сол сияқты, мысалы гипертензия, адам емделіп қалған 10 шақты жылдар бойы гипертензиямен ауырады, дәрілерін ішеді, бірақ оның үйреншікті қан қысымы 140 болып тұрып, дәрісін дозада мөлшерден тыс қабылдап қалса, болмаса бір қандай да бір жағдайларға төмен түсіп кетсе, 110-130 кісіде инсульт болуы мүмкін. Яғни айырмашылық ишемиялық геморрагия, ишемиялық деген гипоксия, оттегі жетіспейді. Яғни ми қан тамырлар үйреніп қалған жоғары қысымда, мысалы 140-та ұстап тұруға, ал кенеттен жаңағыдай мөлшерден тыс дәріні ішіп қалып төмен түсіп қалса, онда бірде оттегі жетіспей қалады. Қанмен бірге гемоглобин, гемоглобин құрамында кислород, оттегі оксигемоглобиніне оттегі байланыстырып алады. Төмен түсіп қалады, оттегі жетпейді. Ишемиялық инсульт. Сол жетпей алған жерде жергілікті қан жетпей алған ана өсімдіктер суға араластырып, сусыз қалып қойса өліп қалады, сол сияқты клеткалар сол жерде өліп қалуы мүмкін, сол ишемиялық инсульт. Инфаркт дәл солай. Айнұр ханым, бізге хабарласып жатқан көрерменіміз бар, астаналық Сәуле ханым. Сәуле ханыммен байланысқа шықсақ, амансыз ба, қайырлы таң? Алло, саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Сіздерге бір дәрігерге сұрағым бар еді, жалпы қан қысымын дәрінің көмегінсіз қалай түсіруге болады? Дәрінің көмегінсіз? Арнайы диетаға отырайын деген едім. Сіздің қалыпты жағдайдағы қысымыңыз қанша? 120-70. Қалыпты жағдай? Үйреншікті, бейімделген. Ал қаншаға көтеріліп жатыр? Кейде 140-90-ға көтеріледі. Ең жоғарғысы, иә, одан артық болған көтерілген емес. Ол жаңа сіз айтып өткен бірінші, иә, бірінші дәрежесі. Жасыңыз нешеде? 28-де.
жас. Ертерек, жас екен, е? Жарайды, рахмет, қазір айтып өтемін. 28 жаста, яғни біріншілық дәрежесін айтып отыр бұл науқас. Мұнда енді 28 жаста бірден ондай жаңа айтып өтпекші, диагноз қойылмайды. 140-та 80-ге дәрі бермес бұрын, я, тексерісі өткізетті, бірақ айтады, егер артық көтеріп жатса, экстерні жедел жағдайда түсіретін дәрі деп жазып беріп жатады, бірақ айтады, сіз өміріңіздің несін өзгертіп көріңізші, жүйесін, тәртібін, мысалы, режимін деп атады. Бұл кісі де сөйтіп жатыр ғой, өзгерткім келеді дейді, мүмкін сіз түнімен жұмыс жасайсыз, иә, ми тынықпайды, ағза үлгермейді, иә, ұйқы дұрыс емес, ұйқыңызды 8 сағаттық ұйқы дейді нормадағы белгіленген. Бірақ енді қазір бізге 6 сағат деп жатыр, 6 сағаттың өзі жетеді деп жатады. Сол ұйқысының жақсы болу, одан таза ауада серуендеу, мысалы жаңағы оттегі жетіспейтініміз, иә, нелерде жұмыс істеп жатса. Ол да айтады, мысалға, осындай гипоксия оттегі жетіспейді ол, сондықтан таза ауада серуендеңіз. Сонымен қатар витаминдер де бар, дәруменндер, олар Е, В, С. Е, В тобындағы құрамда дәрілер, бұлар көбінесе нервтік жүйеге жақсы көмектесетін дәрілер, олар да спазмға жауап береді, қасында тамыр, артерия, вена болсын, үшінші болып, сары түрде ол бізде нерв сары түсте, нерв жүрек импульс беріп отырады сосудтардың тонустарына жауап беріп. Сондықтан нервке В витаминге жақсы әсер. А Е ол жаңағы оттегі, кислород, С деген өзіңіз білесіз, қуаттандырып. Сонда сол дәрумендерінде мөлшері төмен болатын болса, осындай дәруменді ішіп көріңіз дейді. Сонымен қатар салмағына қарайды. Ең бізде маңызды рөл ойнайтын ол салмағы. Адам семіздік, бірінші дәрежесі болсын, ол деген жүректі артық мен жұмыс жасауға мәжбүрлейді. Жүректе де май толу, ол да деген бұлшық еттен тұрады, майдан тұрады. Сондықтан дене салмағыңыз азайтып көріңіз дейді. Бұл дегеніміз, яғни майлы еттер болады ғой, қойдың еті майлы, жылқының еті дәлдеген холестериндер аз, бірақ ана майынсыз. Еттің өзін жесек. Сосын тез қорытылатын еттер ол. Тауықтың еті, балық еті, майлы емес, бірақ түрлер болады ол балықтың. Немесе қазір тауықтың етін өзін ана терісін алып тастап, екі рет асып тұрып жеу керек. Сонымен жаңағы қара құмық дейді, болмас, күріш екеуінің алып қараған, екеуінде де крахмалы, екеуінде семіз келген. Бірақ қара құмық қанттың дәрежесін төмен ұстап тұрады. Сондықтан ол жаңағы диета сақтауға өте жақсы көмектеседі. Ең жақсы жаңағы көкөністер көп жеу, клетчаткаға, бай, талшықтарға тамақты тез қорытады. Түнге қарай, кешке қарай шынындап, неге алтыдан кейін тамақтанбаңыздар дейді. Егер бірақ сіздің жұмысын 12-ге дейін созылатын болса, әрине 9-да бір тамақтанып алыңыз, бірақ жеңіл желпі. Ол деген салаттар неше түрлі. Болмаса жеңіл қорытылатын ас кашалар деп жатады. Айран, тағысындай. Енді бұл тақыр өзекті болып отырғы бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар. Тілдесіп алайық. Шамансыз ба? Қызылорда облысынан хабарласып отыр екен. Тәуіржан есімді көрермен. Ассалаумағалейкум. Сәлеметсіз бе, уақытымызды үнемдейік, тікелей эфирдеміз. Сауалымызды жолдап қойып алайық. Жақсы. Тәуіржан аға, сіз байланыстасыз ба? Жақсы, байланыс жақсы. Алдағы уақытта байланыс ашылар. Мына бір дүниені айтыңызшы, бірінші рет жаңағы қан қысымын көтерілген адам білмей жатады ғой, басым ауырып тұр деп, мен кішкене демалып алайын, ұйықтап алайын деген сияқты шаралар қолданып жатады. Осы кезде не істеген дұрыс, ұйықтап қалған дұрыс па, әлде бір ең алғаш көмектесетін бір таблеткаларды, дәрілерді қабылдаған жөн бе? Көп адам білмей жатады. Мен мысалы өзімнің қан қысымым неше екенін де білмеймін тіптен. Иә, сондықтан қазір жастарға да айтып жатады, 20 жастан бастап скринингтер бар ғой, неше түрлі, солардан өтсін деп. Болмаса кез келген жастан бастап өзіңіз еріктісіз барып, холестерин жаңа мөлшерін анықтап қайтуға, қан, себебі жаңағы туа біткен холестеринемия деген бар, гиперхолестерин. Сол да болуы мүмкін сізде. Болмаса әркім үйде, мен кеңес беремін, әр үйде бір осындай мынандай құрал болу керек. Тонометр, иә, қан қысымын өлшейтін. Мысалы, бас ауырып тұр, оның себебін білмейміз. Бас деген 150 ауруда кездеседі, бас ауру деген. Оның ішінде сіз қан қысымыңыз жоғары. Қан қысымының жоғарылауының өзі де жаңағы
ол салдары болу мүмкін, біріншілікті болма мүмкін. Әне, бір жеріңіз ауырып тұрған шарсы, сондықтан уайымдап, қан қысыңыз жоғарылып кетті ма, асқазаныңыз ауырып тұрма, бүрегіңіз ауырып тұрма. Артық қимылдан болуы да мүмкін бе? Артық қимыл жаңағы айтып отырмын, шаршаған адам өзін сезіп тұрса, бас ауырып тұрған, ол жатып қалады. Ол қан жаңағы қан қысымын өлшеуден де жалығып, керек десеңіз телефон қоңырау жаңағы 103 шақыруға да еріп, ұйықтап қалып кеткен шалды шаршап тұр ғой. Сондықтан ұйқысынан тұрғаннан кейін сергек сезініп, қан қысымын барлығы орнына келуі мүмкін. Бірақ ондай науқастарға бірден дәрі ішіңіз деп айта алмаймын, себебі оның себебі де болуы мүмкін. Жаңа бас ауруы неден шықты, соны анықтап алу. Қан қысымы жоғарылаған кезде Айнұр ханым, басты биік ұстау керек па? Жастық қойып, әдетте әжелерімізді көтеріп қойып жатады, сол дұрыс па? Қан қысым кезінде... Көтерілсе? Иә, жоғарыда да ұстауға болады, себебі миға бірден біздің дененің жаңағы салмағымен... Жаңа миғаған кетпесін деп, яғни басын деп жатады, менің логикама салсам. Дұрыс, иә. Ал төмен деген кезде біз керісінше... Аяғымызды көтереміз, иә. Стационарға келген кезде бірден басын төмен түсіреміз, себебі өмірлік маңызды ағза болып табылатын ми, жүрек, бүйрек. Үшеуі бар. Ендеше үй жағдайында осы дүниені есте сақтау керек секілді, өйткені мен қанша рет көрдім, білмей жатады. Қан қысымы көтерілсе, біз басымызды биіктетуіміз керек, жастық қойып тағысында. Егер ол түсіп кетсе, қайта керісінше. Басымызды төмендетіп, аяқ көтеру керек. Ата бабамыздың несі, Абайдың үйінде бұрынғы сақталуы керуеттері. Мындай аяғы көтерілсе. Сонда бетіп көтеріліп, былай тұрады, қаны жағын айналып тұрады. Ана жаққа да барып, ұзақ тұрып қалмайды. Мына жақта да іркіліс болмайды, басында аяғында осылай айналып тұрады. Сондай бір керуеттер дұрыс па деп ойлаймын қазір. Дана қазақ дейсіз ғой. Көп рахмет, Айнұр ханым. Таң ертең келіп осындай пайдалы ақпараттармен бөліскеніңіз үшін көп-көп рахмет. Сіздерге де рахмет. Сіздің алдыңызға қаралатын жандардың саны аз болса екен деген тілек білдіреміз. Бізде де арман сол. Айнұр ханым, сіздің энергетикаңыз, аураңыз бөлек екен. Рахмет. Рас айтам, сізге психологиялық көмек көрсетуге де болады. Шынымен де адамға бір сезіледі ғой. Көп рахмет, бүгінгі таңда біздің көрерменге, тыңдарманға осындай ақпаратты беріп өткеніңіз үшін. Құбатты көрермен, дендеріңіз сау болсыншы. Бізде шағын аңдатпа.